Қызылорда облыстық перинаталды орталығында үшем босанған ана отбасына динаман оралды. Бұл шақалақтар туылғанда өте әлсіз болып, бірнеше күн жансақтау бөліміне жатқызылған болатын. Бүгін жас ана Айгерім Амзеева шексіз шаттық құшағына бөленді. Бірінші маусым балалар күні ол үш сәбиін құшағына басып отбасына оралмақ. Қатар жатқан қызыл шақалар мезгілінен ерте әрі ауыр жағдайда дүниеге келген. Облыстық перинатальды орталық дәрігерлері осы қуанышты салтанатқа ұластырып, үшемнің анасына сый құрмет көрсетті. Медицина қызметкерлері арқылы балаларым денсаулықтарына күресіп, аман-есен нәрестелер бөлімшесіне тапсырылды. Бүгін бірінші маусым күні үш баламен аман-есен осы облыстық перинаталық орталықтан отбасын ортасына қосылайын деп шығып бара жатырмын. Бұған дейін бір ұл екі қыз тәрбиелеп отырған Айгерім Әмзеева енді алты баланың анасы ретінде батыр аналардың қатарына қосылары сөзсіз. Жалпы былтыр өңірде 168 бір үшем өмірге келсе, биылғы жыл басынан бері 59 егіз үш үшем жарық дүние есігін ашқан екен. Соңғы жылдары демографиялық ахуалы жақсара түскен аймақта ауыл балабақшаларының тәрбиеленушілері арасында өткен өнер білім сайысы да ерекше сипат алды. Балдай тәтті балғындар қазақ, орыс, ағылшын тілінде қатар сайрап, ән салып томпаңдап би билеген бүлдіршіндердің қызық қылығына ел сүйсінді. Қазақта тәрбие тал бесіктен деген үлкен бір дана сөз бар. Балалар бұл Қазақстанның болашағы. Бұл балаларға осы балабақша табалдырғынан бастап біз үлкен үміт артып отырмыз. Балаларымыз алған білімін келешекте Қазақстанның қоржынына үлкен-үлкен еңбектермен қоса берсін деген келеді. Ұлт келешегі жас ұрпақ тәрбиесімен білімнің негізі бөбекжайдан басталары ақиқат. Қазірдің өзінде осы Жалағаш ауданында балабақша кезегіндегі бүлдіршіндердің 90% мектепке дейінгі тәлім ошақтарымен қамтылған. Аудан басшылығы келер жылы мемлекеттік балапан бағдарламасы міндеттеген межені 100% орындау көзделіп отырғанын жеткізді. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы.